Атырау облысы Құрманғазы ауданы Серікқалиұлы атындағы мектеп-интернаты биология пәнінің мұғалімі, педагог-зерттеуші Хасантаев Руслан Амангелдіұлы. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Кемелұлы Қазақстан халқына жолдауында Қазақстан жасанды интеллектіні кеңінен қолданатын және цифрлық технологияларды дамытып жатқан елге айналуға тиіс. Биология сабағында диджитал технологияларды қолдану бұл оқушылардың білім деңгейін арттыруға және оқыту процесін қызықты әрі тиімді өткізуге мүмкіндік беретін заманауи әдіс. Сабақ барысында диджитал технологияны пайдалану мақсаты оқушылардың танымдық қызығушылығын арттыру, ғылыми ізденіс пен зерттеу жұмыстарының негіздерін қалыптастыру, тапсырмаларды орындау және білімді тексерудің интерактивті әдістерін пайдалану, заманауи білім беру арқылы функционалды сауаттылықты дамыту. Диджитал технологияларының биология пәні үшін маңызы: бірінші, оқушылардың танымдық қызығушылығын арттырады; екінші, интерактивті құралдар арқылы оқушының белсенділігі жоғарылайды; үшінші, тиімді әрі терең білім алуға жол ашады; төртінші, өзіндік жұмыс пен интерактивті презентациялар және тестер жасай алады; бесінші, мобильді қосымша арқылы ізденімпаздыққа баулиды; алтыншы, сайттар, онлайн курстар оқушылардың теориялық білімін кеңейтеді; жетінші, экологиялық сауаттылық пен ғылыми ойлауды дамытады. Бірінші, оқушылардың танымдық қызығушылығын арттыру бөлімі бойынша ақпараттық технологиялар оқушыларға биологияның күрделі ұғымдарын визуализациялау арқылы түсінуді жеңілдетеді. Виртуалды лабораторияларды жасай алады. Оқушыларға күрделі биологиялық процестерді тәжірибе жүзінде көруге мүмкіндік береді. Осы бөлім бойынша, мысалы, Labster сияқты платформалары виртуалды лабораторияларды ұсынады. Онда оқушылар зертханалық жұмыстарды қауіпсіз және интерактивті ортада жасай алады. Екінші, интерактивті құралдарды пайдалану арқылы оқыту. Бұл бөлім бойынша виртуалды және толықтырылған шындық технологиялары оқушыларға түрлі интерактивті модельдер, 3D визуализациялар және симуляцияларды қолданып, биологиядағы күрделі жүйелерді визуализациялауға көмектеседі. Мысалы, Google Expeditions немесе Human Anatomy VR сияқты қосымшалар арқылы адам денесінің құрылымын 3D форматында зерттеуге болады. Үшінші, тиімді әрі терең білім алуға жол ашады. Бұл бөлімде ақпараттық технологияның көмегімен оқу материалы тереңірек зерттеледі. Төртінші, өзіндік жұмыс арқылы оқушылар интерактивті презентациялар және тесттер жасай алады. Бұл бөлімде оқушылардың тапсырмаларды орындау барысында Quiz, Kahoot платформасы маңызды. Бұл бөлімде Quizlet немесе Mentimeter сияқты құралдарды қолдануға болады. Осы аталған платформалар сабақ барысында тестілер мен ойындарды ұйымдастыруға мүмкіндік береді. Бұл білімді тексерудің қызықты және әсерлі жолы.
5. Биологияға арналған мобильді қосымшалар оқушыларды өз бетімен ізденіп дамуға жол ашады. Оқушылардың бос уақытында да білімін жетілдіру үшін түрлі білім беру қосымшалары түрлі терминдерді меңгеруге мүмкіндік береді. Бұл бөлімде, мысалы, Plant Snap немесе Seek by iNaturalist қосымшалары өсімдіктер мен жануарларды тануға көмектеседі. Алтыншы, онлайн платформалар және білім беру сайттары. Курсир, EdX, Stipic және басқа да платформаларда биология бойынша интерактивді курстар мен видео дәрістер бар. Бұл платформалар оқушыларға теориялық білімді кеңейтіп, өзіндік оқу процесін дербестендіруге мүмкіндік береді. Жетінші, деректерді талдау бағдарламалары экологиялық сауаттылық пен ғылыми ойлауды дамытады. Мысалы, Excel, Google Sheets платформаларын биология сабағында қолдана отырып меңгерту. Бұл оқушылардың білім деңгейін арттыруға және оқыту процесін қызықты әрі тиімді етуге мүмкіндік береді. Мұндай тәсілдер оқушылардың танымдық қызығушылығын арттырып, оқу материалдарын интерактивті түрде игеруге ықпал етеді. Digital технологияларды биология пәнінде қолдану нәтижесі. Оқушыларда жаңашыл серпіліс пайда болды. Екінші, оқушылар білімнің маңыздылығын түсінеді. Үшінші, оқушылардың ішкі уәжі артты. Төртінші, тапсырмаларды қызығушылық пен өздіктерінен орындайтын оқушылар саны арта бастады. Бесінші, жеке уақыттарын тиімді пайдалануды үйренді. Алтыншы, мұғалім мен оқушылардың байланысы артты. Жетінші, білімге ұмтылу әр оқушының өз қолында екендігін білді. Қорыта келгенде, диджитал технологияларын биология пәнінде қолдану білім беру процесін жаңартып, оқу материалдарын кеңінен және тереңірек игеруге көмектеседі. Сондай-ақ, оқушылардың өзіндік ізденіс жұмыстарын жүргізуге ынталандырады.